Кеш шарығардақ тағайын арнамыздың тікелей эфирінде қортынды жаңалықтар студияда Байболат Бектемірұлы аңдатпамызға назар аударайық. Балалар алаңқайын салу, үйлердің алдын жарықтандыру мен жолдарға тас төсеу. Бұл мәселелер қала әкімі Марат Тасмағанбетовтің халық алдындағы 4-ші септік кездесуінде көтерілді. Су асты тіршілік иелерінің өмірі мамандардың бақылауында. Қазір өңірдегі өзен көлдерді аэрация жұмыстары жүргізіліп жатыр. Теріскей төрінде ән әуелеп күй күмбірледі. Петропавлдан бастау алған «Туған ерімді жырлаймын» библия марафонында жерлес ақын жазушылар мен сал серлердің туындылары орындалды. Облыс орталығындағы заңсыз орнатылған нысандар мен гараждар сырылып, орнына балалар алаңқайы орнатылады. Бұдан өзге аулашылык және негізгі жолдарды жөндеуісі биыл жалғасын табады. Осындай жұмыстар Былғары, Заречный, Ойқалақ шамаудандарында да жүргізілмекші. Бұл туралы шахар басшысы Марат Тасмағанбетовтың халық алдындағы 4-ші септік кездесуінде айтылды. Араға жыл салып Марат Асмағанбетов, Былғары, Заречный, Ойқалақ шамаудандарымен, Уәлиханов, Абай, Рижская көшелерінің тұрғындарымен қайта кездесті. Былтыр аталған аудандардан түскен барлығы 67 ұсыныс тілек 100%-ға орындалыпты. Балалар алаңқайлары орнатылып, аулашылық 27 жол асфальтталған. Басқа да жұмыстарды шаһар басшысы есепті кездесу барысында тізіп шықты. Проведены работы по восстановлению и очистке открытых ливневых канализаций. Ашық суағарлар жөнделіп, 300-ден астам ауру және апатты жағдайда тұрған ағаштар кесілді. Сіздердің өтініштеріңіз бойынша шоңқырлар жамалып, шеткері жолға тас төсеу жұмыстары атқарылды. Өткен жылы осы залдан 7-ші және 19-ші маршруттағы автобустарға қатысты шағым көп түсті. Биыл біз аталған бағытта жолаушылар тасымалдайтын мердігерлермен келісім шартты бұздық. Конкурс өткізіп, жауапкершілігі жоғары тасымалдаушыны тауып береміз. Марат Тасмағанбетов былтыр атқарылған жұмыстарды қорытындылап, биыл түскен жазбаша сұрақтарға жауап берді. Карьерный, Чернышевский, Василенко көшелерінде тұратындар колонка орнатып беруді сұрады. Абай Маяковский көшелерінің тұрғындары болса, аулаға балалар алаңқайлары салынып, ондағы заңсыз нысандар сырылса дейді. Ал кейбір үйлердің алды жарықтандырылмаған. Аула іші жарықтандыру мәселесін назарға алатын боламыз. Сонымен қатар заңсыз орнатылған гараждарды алып тастау жағын қарастырамыз. Кейбір базарлар мен үйлердің жанында көлік тұрағы жоқ. Бұл мәселеде біртіндеп шешіледі. Тұрғындардың өтініші бойынша Былғары зауыт ауданында жолдарға қиыршық тастар төселіп, гүлзарлар пайда болады. Залға жиналғандардың көпшілігі жол мәселесінде көтерді. Рижский көшесімен мынау Батутин көшесінің ортасында прямо болото, жүруге болмайды көктемде. Совсем невозможно. Былтыр мынау Батутин көшесінің шебін төседі, ал жерде бір 50 метр жерге төсеу жетпей қалды. Марат Тасмағанбетов бұл өтініштің аяқсыз қалмайтындығына уәде берді. Осы орайда биыл облыс орталығында бірқатар жол жөнделіп, негізгі көшелерге диодты жарықшамдарын орнату жұмыстары одан әрі жалғаспақ. Биыл аулашылық жолдарды жөндеуге 600 миллион теңге бөлінді. Бұдан өзге Советский, Чкалова, Рыжов сынды негізгі жолдарға орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарымызда бар. Аталған көшелерде тұратын жұртшылық жолдар жөнделгенде суағарлардың болуы ескерілсе деген өтініштерін білдірді. Себебі төменде орналасқан үйлерге қызыл су келуі мүмкін. Бұл шаһар басшысының халық алдындағы соңғы жиын емес. Әлі алда 5-ші есепті кездесуі бар. Содан кейін бүкіл өтініштер сараланып, қалалық бюджет қайта қаралатын болады. Марат Тасмағанбетов елден түскен ұсыныс-тілектердің барлығын мүмкіндігінше орындауға тырысамын деді. Берік Қасен, Жұлдыз Беген Мұқанов, муниципалдық телеарна. Аққайың ауданының әкімі Дәурен Байтөлешов халық алдындағы биылғы соңғы есебін берді. Жиында 12 ай ішінде түрлі салада атқарылған шаруа сөз болып, елді мекен тұрғындарының базынасы тыңдалды. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Биыл Аққайың ауданы өзінің 90 жылдық мерейтойын атап өтпек. Осы уақыт ішінде бұл жерде атқарылған жұмыс мол. Заман ағымына сай ауданда көркейіп дамып келеді. Дегенмен жол, су сынды мәселелер мұнда әлі де өзекті. Аталған шараларға өткен жылы бюджеттен біраз қаражат бөлініп, бірқатар шаруа тындырылыпты. Бірақ ауылдарында су таратқыш құбырлардың орнатылуын күтіп жүргендер де аз емес. Бұл жайт Власовка селосының тұрғындарында мазалайтын көрінеді. Өткен жылы Қиялы және Власовка селоларындағы су тартқыш құбырларды қайта жөндеу жұмыстарының сметалық жобалық құжаттары дайындалды. Оларды тексерген соң 2020 жылға дейін өңірлерді дамыту республикалық бағдарламасына сай бюджеттен ақша сұрататын боламыз. Алдағы уақытта бұл бағдарламаның шарапатын Тоқшын селосының тұрғындары да көрмек. Биыл сметалық құжаттамаларды әзірлеуге аудандық қазынадан 9,1 миллион теңге бөлініпті. Аудан ақсақалдары болса үйден шығаратын қоқысты төгетін жер жоқ деп шағымдануда.
поставили под мусор. Көшенің бірнеше жеріне контейнер орнатса, қоқысты сонда тастар едік. Ауыл сыртына шығарайық десек, өте алыс. Аудан башысы Дәурен Байтулешевтің сөзінше, бұл мәселемен ол 1,5 жылда айналысып келеді. Қоқыс шайын түбегейлі түрде шешу үшін инвесторларды тартуда. Полигон қалталы азаматтың біріне берілген. Қазір ол тесті құжаттарын жинап, экологиялық экспертизадан да өткен. Полностью полигон оградить. Инвестор полигонды қоршап, бейне бақылау орнатпақшы. Болашақта қоқыс пен қалдықтарды қайта өңдеуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ арнайы техника сатып алып, контейнерлерді аудан орталығына қоятын болады. Инвестордың бұл істе тәжірибесі мол. Биыл аталмыш шаруаны аяқтаймыз деген ойдамын. Алтабиға жанашырларының базынасы басқа, тоғайлар сиреп, ағаштар азайып барады. Ауданның ғана емес, теріскей өлкесінің көркіне айналған аққайыңдар қайда дейді олар. Мен мына ауданның шетінде тұрамын, 40 жылдан артық. Бара-бара маңайымызда ақ қайыңда қалмайды, ауданың аты ғана қалама деген қорқыныш бар. Ертең кең көп ауданы болып жүрмейді. Алайда құзырлы орган өкілдерінің сөзінше алаңдауға тұрарлық ештеңе жоқ. Себебі ағаштарды кесу жұмыстары жіті бақылауға алынған. Егер 1 гектар жерде өсіп тұрған жасыл желек шабылса, оның орнына 2 гектарға жас бұтақтар егілуі қажет. Бұл шаруа тек бекітілген жоспарға сай жүргізіледі. Елді мекен тұрғындары үшін тағы бір маңызды мәселе ол жолдардың жөнделуі. Былтыр облыстық аудандық маңызы бар жолмен село ішіндегі көшелерді қалыпқа келтіру үшін 800 миллион теңгеден астам қаражат бөлініпті. Биыл бұл шаруа өз жалғасын таппақ, дейді аудан басшысы. Текущем году на ремонт дорог областного значения выделено 4. Үстіміздегі жылы облыстық маңызы бар жолдардың жөнделуіне 443,1 миллион теңге бөлінді. Сондай-ақ үш селоның ішінде көшелердің қалыпқа келтірілуіне де 51,2 миллион теңге жұмсалмақ. Тағы аудандықтар жаяу жүргіншілерге арналған жолдың жоқтығын тілге тиек етті. Салдарынан кішкентай балалар көшенің қақ ортасында жүруге мәжбүр. Бұл мәселені де аудан әкімі назарға алуға уәде берді. Эльмира Сатуахасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Өзгеде жаңалықтарға тоқталайық. Жыл басынан облыс бойынша VIP нөмірлерге әуес жүргізушілер мемлекеттік бюджетке 3 миллион теңге табыс түрген. Теріскелік темір тұлпар иелері биыл ерекшелігіндегі 8 нөмірді сатып алыпты. Ал оның құны қанша? Оны келесі бейне материалымыздан білесіздер. Елімізде қымбат көліктерге ғана емес, VIP нөмірлерге де әуес жүргізушілер жетерлік. Салық кодексіне енгізілген соңғы өзгерістерге сәйкес ерекше үлгідегі нөмірлік белгілер үшін мемлекеттік баж көлемі артқан. Мәселен, 001-ден 009-ға дейін және 77 нөмірлер үшін қалтадан 228 айлық есептік көрсеткіш, яғни 500 000 теңгеден астам қаржыны шығару керек. Жүздік және 3-1-дей цифрден тұратын нөмірлердің құны 330 000 теңгені құрайды. Ал егер темір тұлпар иесі қосымша 1-дей әріптер бар сандық белгілерді таңдайтын болса, мемлекеттік баж 2 есе көбейеді. Еседе бұл өзгерістер темір тұлпар иелеріне кедергі болмаған. Өңірімізде 015-515 нөмірлері жоғары сұранысқа ие. Мәселен, 015-BBB-15 түріндегі нөмірге тапсырыс беруге болады. Оның құны 137 085 теңге. Бірақ 015 нөмірін азаматтың аты жөні жазылған инициалдарымен алуға болмайды. Азаматтарға қалған нөмірлері берілмейтін басқа да жағдайлар бар. Мәселен, оларға басқа азаматтар иелік етуі мүмкін, немесе қолдануға шектеу қойылған. К примеру, вор, USA. Елімізде вор, USA, КНВ әріптері және тағы осы анұса сөздерге тыйым салынған. Ондай әріптер сатылмайды және тапсырыс бере алмайсыз. Жыл басынан облыс бойынша VIP нөмірлерге әуес жүргізушілер мемлекеттік бюджетке 3 миллион теңге табыс түсіріпті. Мөлдір Мақшева облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша қалалық әкімдікте баспана алуға кезекте тұрған азаматтар үшін жағымды жаңалық. Наурыз айында қазақстандық ипотекалық компания Береке ықшамауданындағы Қазбек Байболов көшесінде орналасқан 116 пәтерлік тұрғын үйді халық игілігіне бермек. Бұл баспаналарға Петропавл қаласы бойынша пәтер кезегінде тұрған азаматтар ғана үміт арта алады. Сондай-ақ бастапқы жарна қарастырылмаған. Пәтерлер 20 жылға жалға беріледі. Бұл уақыт ішінде тұрғындар ай сайын пәтердің әр шаршы метр үшін 783 теңге төлемек. Дегенмен 5 жыл өткен соң компанияға өтініш білдіріп, пәтерді мерзімінен бұрын сатып алу мүмкіндігі қарастырылған. Қоныс тойын тойлауды межеткен шаһарлықтар халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып, немесе электрондық үкімет порталы арқылы ақпанның 12-сі мен 22-сі аралығында құжаттарын тапсыруы тиіс. Айта кетейік, қажетті құжаттар толығымен электрондық форматта қабылданады. Ал өтініш беру азаматтың электрондық цифрлық қолтаңбасы арқылы жүзеге асады.
Электронная копия удостоверения личности на всех членов семьи. Әр отбасын мүшесінен олардың жеке бас куәліктері, жанұя мүшелерінің Қазақстан бойынша жылжымайтын мүлігінің жоқтығын растайтын құжат, неке қию немесе бұзу жайлы куәліктер, сондай-ақ балалардың туу туралы куәліктері талап етіледі. Өтініш білдірушілер жеке бас құжаттарының көшірмелері мен анықтамаларды электрондық үлгіде тапсыруы керек. Бүгіндері өңір аумағында 2000-нан астам су қоймасы бар. Соның 400-ге жуығы балық шаруашылығын жүргізуге қолайлы. Қазір мұз қалың болғандықтан тіршілік иелерінің аман қалуы екі талай. Осындай жағдайларды болдырмау мақсатында өңірдегі өзен көлдерді аэрация жұмыстары қолға алынуда. Бұл Мамлютка қаласының маңындағы Глубокая көлі 80 гектар аумаққа жайылған су қоймасының тереңдігі 3 метрге дейін жетеді. Аталған көлді мекендейтін мүнке балықтарына қыс уақытында ауа жетпей тіршілік иелерінің тұншығып қалатын кездері болады. Әсіресе биыл су бетіне қатқан мұздың қалыңдығы 80 сантиметрге жетіпті. Балықтың жаппай қырылуын болдырмаудың жолы бар. Ол үшін облыстық табиғат ресурстары және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының мамандары мұз бетінде ұңғымалар жасап аэрация жүргізеді. Негізі мамандар аталған мұз ойғыштың арқасында ойық жасайды. Содан соң арнайы қондырғыны орналастырып, балықтарды оттегімен қанықтырады. Глубокая көлінде қазір 4 ұңғыма жасалған шаруан атқаруға 12 жұмысшы мен 10 шақты техника жұмылдырылыпты. 7 числа начали. Бұл жұмыстарды ақпанның 7-сі күні бастап кетті. Көлдегі шұңғырларды бір жерде ғана тесіп қоймаймыз. Уақыт өте келе ұңғымаларды су қоймасының басқа бөліктерінде де жасаймыз. Жұмыстың еш қиындығы жоқ. Бастысы балықтардың тұншығып қалуына жол бермеу қажет. Жалпы облысымызда 2000-нан астам су қоймасы болса, оның 259-ы жергілікті тұрғындарға ұзақ мерзімге жалға берілген. Айта кетсе, қаңтар айының басынан өңіріміздегі 70-тен астам көлде аэрациялау шаралары жүргізіліп жатыр. Негізі бұл жұмыстар наурыз айының соңына дейін жалғасады. Биыл мұз өткен жылдармен салыстырғанда бір айға кеш қатты. Сондықтан қазіргі уақытта өзен көлдердегі жағдай бір қалыпты. Апта сайын арнайы сараптамалар жасап, судағы оттегінің мөлшерін өлшеп тұрамыз. Жалпы мұзды бұрғылаған кезде жағымсыз иіс шықса, бұл балықтар үшін қауіп төнгенін білдіреді. Айта кетсек, биыл өңіріміздегі балық шаруашылығына қолайлы үш су қоймасында оттегі жіберу шараларын жүргізуге болмайды екен. Өйткені бұл көлдер тым тайыз болып келеді. Сол себептен мұндағы тіршілік иелері қатып қалмау үшін мелиорация жұмыстары қолға алынған. Тоқжан Ақмағамбетова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Петропавл жылу жерлері компаниясы пәтер иелері кооперативінің төрағаларына алғаш рет оқыту семинарын өткізді. Шара барысында баспаналарға жауапты жандар жылуды барлық пәтерлерге біркелкі таратудың әдісін үйренді. Осы тұста оқыту семинарлары мамыр айының соңына дейін жалғасатынын айта кеткен жөн. Мекеме мамандарынан әр аптаның сейсенбі және бейсенбі күндері тегін консультация алуға болады. Бұрышта орналасқан пәтерлерде жылу жоқ. Баспана ішіндегі температура минус 20 градустан төмен түсіп кеткен. Осы текте сұрақтарды пәтер иелері кооперативінің жетекшілері Петропавл қаласы әкімінің халық алдындағы есепті кездесуінде көп қозғап жатады. Осы себепті Марат Тасмағамбетов көп пәтерлі үйлерді басқаратын тұлғаларға арнайы жиналыс ашып, олардың тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласындағы сауаттылығын тексеріпті. Айту керек, сынақтан бәрі бірдей өте алмапты. Распоряжению акима. Қала әкімінің тапсырмасы бойынша қаңтар айында тұрғындармен және пик төрағалармен жиналыс өткіздік. Басқосуда жылу таратушы мекеменің өкілдері болды. Жиынға қатысқан 140 төрағаның әр біреуін жеке-жеке тұрғызып сұрақ қойдық. Сонда пик жетекшілерінің жылыту маусымына қалай дайындалу керектігін білмейтініне көз жеткіздік. Сөйтіп осындай оқыту семинарын ұйымдастырдық. Мұнда білікті мамандар жерлестерімізге нормативтік актілердегі ережелерді, тұрғын үй қатынастары туралы заңды түсіндіреді. Бұдан өзге оқыту семинарында Петропавл жылу желілері компаниясының мамандары жылуды барлық пәтерлерге біркелкі таратудың әдісін үйретті. Ал элеватор торабы манометр сынды құрылғылардың функциясын макеттің көмегімен түсіндірді. Осы салаға тән жұмыс ерекшеліктерін айтты. Собрали автоматический узел управления системой ГВС и отопления. Бұл оқыту семинарына үйдің үлкендері мен пәтер иелері кооперативінің төрағалары қатысты. Юлия Андроненко Рахат үй пәтер иелері кооперативіне 10 жыл жетекшілік етеді. Осы мерзім аралығында мұндай шараның өтуін бірінші рет көруім дейді. Мен үш үйге жетекшілік етемін. 10 жылдың ішінде осында оқыту семинарының өткені есімде жоқ. Бұған дейін өз бетімше үйреніп білгенімді сантехниктен сұрайтынмын. Көп жылдық тәжірибем бар болса да, әлі де жылыту жүйесінде түсінбейтін тұстарым көп. Сондықтан мамандардың кеңесін алу үшін келдім. Техникалық білімімді
жүйелерді жетілдіріп, жертөледе орналасқан жылу тарату желілерін дұрыс пайдаланудың әдістерін үйрендім. Енді қателіктер жасамаймыз деген ойдамын. Айту керек, бүгінде облыс орталығында 1071 көппәтерлі тұрғын үйдің 87% басқару ұйымдары бар. Берік Қасен, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна. Демалсын шетелде өткізуді ойластырып жүрген жерлестеріміздің құлағына алтын сырға. Отандастарымыз ендігі кезекте Біріккен Араб Әмірліктеріне визасыз қатынай алады. Осылайша аталған елге 30 күнге дейін визасыз кіруге рұқсат етіліп отыр. Жеңілдеттірген режим наурыздың 10-нан іске қосылады. Оған дейін қазақстандықтар таяу шығыстағы мемлекетке кіруге ресми рұқсат алу үшін 120 ақш долларын төлеу қажет. Естен кетпе саяхат жасауды жоспарлап жүрген болсаңыз, наурыз айының 10 күндігінен бастап демалыс күндерін белгілей беруге болады. Өйткені ел халқы әз наурыз мейрамын 5 күн демалмақшы. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Түрия тұрғын үй кешені біздің қаламыздың келбетіндегі серпінді жобалардың бірі. Тұңғыш рет Петропавлдың мәдени орталығында 318 қабаттық зәулімі бой көтерме. Түрия сіздің асқақ армандарыңыздың іс жүзіндегі баламасы. Түрия ең ірі жер асты паркингі. Әр пәтер бойынша еркін және жеке дара жоспарлау. Қауіпсіз аула мен әр бұрышы ойластырылған балалар алаңқайы. Түрия бұл сіздің өміріңіздің жаңа белесі. Шаршы метрінің құны 180 мың теңгеден басталатын пәтерлер мен құрылыс соңына дейінгі пайызсыз бөліп төлеу. Түрия тұрғын үй кешені болашақ бүгіннен басталады. Сондай бағалар ақ түлкі, қондыз, қой терісі, паркалар, эталон меха, үлбір тондар жәрменкесі. 14-17 ақпан аралығында кез келген құндыз тонға 100 мың теңге жеңілдік. Бөліп төлеу. Сити Молл сауда ойын сауық орталығы 2-ші қабат. Жаңартылған білім беру мазмұны бағдарламасының берері мол. Елбасы жолдауында айтылған жүйені енгізудің арқасында жастардың оқуға деген құштарлығын арттыруға болады. Бүгін қаламыздағы лорд дарында балалар үшін мамандандырылған облыстық мектеп лицейінің ұжымы маңызды құжатта жазылған осы және өзге де мақсат міндеттерді талқылады. Бүгінгі жиында қаламыздағы лорд дарынды балалар үшін мамандандырылған облыстық мектеп лицейінің ұжымы маңызды стратегиялық құжатты талқылауда. Алдымен мұндағы ұстаздар мен шәкірттер президент тапсырмасына сай білім беру мазмұнын жаңарту жайына тоқталды. Қазіргі таңда оқу ошағының 5-ші және 7-ші сынып оқушылары жаңартылған бағдарлама бойынша білім алуда. Оның тиімді тұстары мол дейді педагогтар. Жаңартылған білім беру бағдарламасының тиімді тұстары бар. Өйткені балалар бұрынғыдай дайын білімді қабылдауға емес, өз бетімен жаңағы өз бетінше жұмыс деп өзі түсінуге тырысады. Бұл жерде мұғалім тек қана жаңағы үйлестіруші ретінде мұғалім дайын білімді беріп қана қоймайды, жаңа балаларды бағыттай отыра негізгі тақырыптарды жаңа тақырыпты бала өзі түсініп өзі жұмыс істеуге үйренеді. Шараға қатысушы жастарда маңызды құжаттағы тапсырмалар жайлы өз ойларын білдірді. Мектеп лицейдің 9-ші сынып оқушысы Аружан Есмақованың баяндамасы адами капитал жайын жақсартуға қатысты. 15 жасар жеткінші елбасының денсаулық сақтау саласына қатысты тапсырмаларына жіті тоқталды. Елбасы жолдауында денсаулық сақтау саласына сандық технологияны молынан енгізу жайлы айтылады. Бұл өзгеріс арқылы науқастардың кітапшалары электронды форматқа ауыспақ. Ол жүйе сырқат жандар мен дәрігерлер үшін тиімді. Тағы президент ғылымға негізделген онкологиялық орталық құру жайында сөз етті. Бұл жоспар жүзеге асса, обыр дертімен күрес жеңілдемек. Бұдан бөлек шарада лорд дарынды балаларға мамандандырылған облыстық мектеп лицейінің ұжымы өзге салаларға да сандық технологияларды енгізудің тиімділігін әңгіме етті. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Туған елімді жырлаймын. Осындай атаумен Ғабит Мүсірейев атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасы библиомарафон бастады. Шарада жерлес ақын жазушыларымыздың туындылары орындалып, сал серілердің әндері шырқалды. Әдеби ортада болып қайтқан тілшіміз жалғастырсын.
Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірепов, Мағжан Жұмабаев пен Қожаберген Жырау. Айта берсен, елімізге кеңінен танымал теріскелік әдебиет майталмандары, ақын жазушылар көп. Олардың кейінгі ұрпаққа қалдырған мұрасымен балабақша, мектеп пен жоғары оқу орындарының қабырғасындағы жас өрендер сусында бөсуде. Ал мына әдебиет сүйер қауым олардың шығармаларын жатқа біледі. Сахнада тек поэзия мен проза ғана емес, серлеріміз бен жырауларымыздың әндері де шырқалуда. Екі көзден мөлтірі деп, жас келеді ай. Қожабергеннің елім айы сонау жаугершілік замандағы қазақ халқының жай күйін сипаттап берген ән. Ол бүгінде қалың көпшілікті тебірентпей қоймады. Ал 8-ші сынып оқушысы Коля Құрметбек шараға Игібай Әлібаевтың «Туған жерім қымбаттым, айтуарым» туындысын дайындап әкеліпті. Жас әнші бұл шығарманы тектен тек таңдамадым дейді. Ол біріншіден әдеби түрде адамға даналық, еңбектік және де тәрбиелік мән беретін өлең деп санаймын. Және де бұл өлеңде ақынымыз өзінің туған жеріне махаббатын ойын жеткізгісі келген. Осы жерде ақындарымыздың өлеңдерін тыңдап, және де даналығын, қайсарлығын, ақылдығын тани аламыз. Бұл библиошараны теріскейлік тапхана алғаш болып ұйымдастыруда. Мамандардың бастамасын еліміздің түкпір-түкпіріндегі әріптестері бір ауыздан қолдапты. Библиомарафонның мақсаты солтүстік Қазақстан облысының жергілікті ақын жазушылардың шығармашылығын насихаттау. Бұл енді бұл марафон Өскемен қаласында беріледі, өйткені әрбір өңір өздерінің ақын жазушыларын ұлықтау керек. Шара әр облыста жалғасын таппақ. Библиомарафон барлық қалаларды аралап, қыркүйек айында тәмамдалады. Эльмира Садуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда тұңғыш рет Brain Game ойын өткізілді. Интеллектуалды сайыста 10 құрама бақ сынасып, 5 кезең бойынша өзара мықтыны анықтады. Жаңа форматтағы ойынның ерекшелігі неде? Ол туралы тілшіміз баяндасын. Brain Game не қайда қашан, где логика, Brain Ring, угада мелодию сияқты ойындарды біріктірген. Сондықтан сұрақтары да осы шоулардан алынған. Басқа сайыстардан ерекшелігі ойын ресми түрде емес, еркін формада өткізіледі. Это новый формат в нашем городе. Осындай форматтағы ойын өңірімізде алғаш рет өткізіліп отыр. Сұрақтардың барлығы қызықты әрі қиын емес. Сайыс соңында ойынның қалай өткенін білу үшін сауалнама жүргіземіз. Жалпы Brain Game ойынын жұмасына бір рет өткізуді жоспарлап отырмыз. 10 құрама бақ сынасқан интеллектуалды ойын 5 кезеңнен тұрады. Әрқайсында 10 сұрақ қарастырылған. Сайыскерлер өздерінің ойлау қабілетіне қарай қойылған сұраққа 30 секунд ішінде ойланып, дұрыс жауабын табу қажет. Жауап арнайы қағазға жазылып, әділ қазыларға тапсырылады. Міне кезекті сұрақты Лихие 90 командасы қызу талқылауда. Команда мүшелері Brain Game сайысының өтетінін әлеуметтік желілерден біліп қатысуға ниет білдірген. Бұл олардың алғашқы зияткерлік сайысы екен. Об этой игре мы узнали через интернет. Ойын туралы білгеннен кейін тез арада команда жинадық. Сұрақтардың барлығына дұрыс жауап беріп жатырмыз. Әзірге біздің құрама көш бастап тұр. Ал свидетелей Егова құрамасының капитаны Артем Петушковтың мұндай ойындардан тәжірибесі молынан. Себебі ол не қайда қашан интеллектуалдар сайысына бірнеше рет қатысқан екен. Сондықтан бүгінгі ойынның сұрақтары Артем үшін еш қиындық туғызбады. Хочется сказать им огромное спасибо за то, что осындай ойынды өткізіп жатқан ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін. Барлығы жоғары деңгейде өтуде. Тапсырмалары оңай екен. Кейбір сұрақтардың жауабын табу команда ойыншыларына жеңіл болса, өзгелерінде сүрініп жатты. Дегенмен музыкалық сайыста қатысушылардың көңілдері бір көтеріліп қалды. Сонымен қатар сайыс барысында «Лучшие селфи» конкурсы өткізілді. Қатысушылар Brain Game логотипі жазылған хэштегтермен суретке түсіп, әлеуметтік желілерге жіберілері тиіс болды. Ал бүгінгі сайыстың қорытындысы бойынша «Universal» құрамасы жеңімпаз атанды. Енді бұл команда не қайда қашан зияткерлік ойынына қатыса алады. Мөлдір Мақшева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Жерлес жігіттердің кезекті жеңісі. Теріскейлік құлагер хоккей клубы көкшетаулық Арланды алғашқы ойында тізе бүктірді. Сырт алаңда өткен кездесу 0-2 есебімен біздің ұжымның пайдасына шешілді. Матчтағы есеп бірінші периодтың аяқталуына шамамен 6,5 минут қалғанда ашылды. Солтүстік қазақстандықтар сапынан Денис Стасюк көзге түсті. Келесі 20 минуттықта Федор Хорошев шеберлігімен танылып, соңғы және жеңіс шайбасын салды. Қос құрама арасындағы қарымта ойын бүгін өтеді. Айта кетейік, қазір жергілікті құлагер хоккей клубы
клубы чемпионатта 82 ұпай жиып 5-ші орында келеді. Бүгінгі айтарымыз осы. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар. Сенбі күнге арналған ауарайы болжамы. Күндіз сынаппаған асы минус 10 градусты көрсетеді. Түнде минус 13 градус суық болады. Күн ашық, шығыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 3 метрге дейін жетеді.